ақтөбе облысында үлкендердің қарауынсыз қалған үш бала суға батып көз жұмды оқиға ырғыз ауданы ақши ауылында болған балалардың мүрдесі елді мекеннен бір шақырым жердегі өзеннен табылған төрт және бес жастағы қыздар бір отбасының баласы тағы бірі ер бала олардың қасында болған төртінші бала ауылдан көмек сұрауға асыққан алайда үлкендер дер кезінде жетіп үлгермеген төтенше жағдайлар департаментінің мамандары тұрғындардан әсіресе өзен көлдердің жанында балаларды көзден таса етпеу керектігін ескертеді